Елімізге шетел банктерін тарту несенің пайызын төмендету мүмкін. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жолдауын тыңдаған қазақстандықтар осындай пікір білдірді. Айта кетейік, мемлекет басшысы банк саласындағы бәсекені артыру үшін шетелден сенімді 3 банкты тартуды ұсынған болатын. Қазақстанда 21 банк бар, бірақ корпоративті секторға несие берумен, яғни экономикалық жобаларды қаржыландырумен бірнеше ірі банк қана айналысады деген еді президент. Сонымен бірге банктерді корпоративті несие беру ісіне белсене қатысуға, яғни кәсіпкерлер қолдауға ынталандыруды тапсырды. Нақты секторға берілетін кредит азайып жатқанда банктердің тұтыну несиесімен әуестен кеткенін ескертті. Енді естідім, келеді деп, шетел банктер келсе келсін, жаңа продуктылары бар шығар, жаңа услугалары болатын шығар енді, халық қонайтын. Несиенің, ипотекалардың проценттері төмен болса, өте жақсы болушы еді. Конкуренция болу керек. Міндетті түрде конкуренция, басқа жақтан, басқа шет елдерден, тәжірибесін қарап, үлгісін қарап, енгізуге олады. Кредит төменгі пайызден беретін болса, онда жақсы деп ойлаймын, кішкене конкуренция болса. Біздің банктерден 20%-ден ғой сол кредит. 5 жылға алсаңыз, считайтесь, 100%. Банктардың несие берулері процентная ставка дейді ғой, айтқанда өте жоғары болып тұр. И көп жағдайда, мне кажется, субсидияға неге алған адамдар көп қайтара алмайды, шығындары ақталмайды. Білмеймін, менде енді безвозмездный дегендер бар ғой, сондай субсидиялар, кредиттер көп берілсе, мүмкін жақсы болар еді.